Қазақстанда ұлттық дәрілік формуляр әзірленді. Онда дәрі-дәрмектің шектеулі бағасы белгіленеді және тізімге клиникалық тиімділігі дәлелденген препараттар ғана енгізіледі. Медициналық және фармацевтикалық қызметті бақылау комитетінің төрағасының орынбасары Лариса Пак журналистерге берген сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Аталған формуляр дәрілік заттардың сапасын, қауіпсіздігі мен қолжетімділігін қамтамасыз етпек. Мұнымен қоса елімізде тіркелген дәрілік препараттардан туындауы мүмкін кері әсерлер жайлы да ақпарат жазылады. Осылайша ол тек дәрігерлер үшін емес, халық үшін де қажетті анықтамалық болмақ. Формулярды жасау барысында ең үздік халықаралық тәжірибе ескеріліп, ал препараттардың құнын реттеу мақсатында өндірушілермен келісім жасалған. Большая работа была предварительно проделана. Мамандар 3000-нан астам дәрілік заттар мен медициналық мақсаттағы бұйымдардың бағаларын саралады. Құнын арзандату үшін фарма өндірушілермен келіссөздер жүргізілді. Нәтижесінде 2842 дәрілік бағамен салыстырғанда 10%-дан 50%-ға төмен.